Павлодар облысында онкологиялық аурулардан болатын өлім-жітім 30%-ке азайған. Инновациялық әдістердің енгізілуімен ерте диагностика жасаудың нәтижесінде дертке шалдыққан азаматтардың өмірі орташа есеппен 5 жылға ұзарған. Ендігі мақсат сәулелі терапияны барынша дамыту. Тілшіміз әңгімелейді. Болевой сейчас как поменьше стал? Раиса Коновец өткен жылдан бері ем қабылдап келеді. Скринингтік тексеріс барысында қатерлі ісік анықталған. Сол сәттен бері емделіп жүр. Диагноз у меня рак молочной железы. Сүт безінің ісігі диагнозы қойылды. Химиотерапия курсынан өттім. Енді радиология бөлімінде жатырмын. Қал жағдайым жақсы. Ең бастысы ем-дом тиімділігін көрсетті. Облыстық онкологиялық диспансердің есебінде 13 мың адам тұр. Олардың барлығы дәрігерлердің жіті назарында. Радиолечение алып отырмын қазір. Аяғымда 2-3 жерде точка бар да сол жазылмай жатқан. Осы жылда міне бірінші рет. А оның алдында лечитетке химия да, жоғарда, үшінші этажда. Химия бұл системаға ба біреді, системаға. Солай 4-5 ай болды. Сол аяғымды қақсату ауырды, қазір лучше. Заманауи технологиялар мен емдеудің озық тәсілдерінің арқасында олардың өмір сүруі 5-10 жылға ұзарған. Бір жылда 1400 операция жасалса, бүгінде олардың 31%-ті аз инвазивті. Осында тәсілден соң науқастар ауруханада бұрынғыдай апталап жатпай, бірнеше күннен кейін үйлеріне оралады. Бұл бірінші кезекте дәрігерлердің еңбегі, екіншіден дәрілік қамтамасыз ету мен ем-дом шараларының сапалы жүзеге асырылуы. Нәтижесі сол, науқастарымыздың өмірі ұзарады. Бұл көрсеткіш еліміз бойынша жоғары. Қатерлі ісікке шалдыққан адам дер кезінде емделіп, тиісті шаралардан өтсе, нәтиже болады. Онкологиялық қызметтің даму бағыттары республикалық үйлестіру кеңесінде қаралды. Мамандардың айтуынша, алдағы 3 жылда сәулелі терапияны дамытуға басымдық беріледі. Ел бойынша 6 сәулелі аппарат сатып алынбақ. Сонымен қатар жаңа корпустар мен бөлімшелердің құрылысы жоспарланған. По профилактике, конечно, большое внимание уделяется. Дерттің алдын алу бойынша өкпесігіне барынша көңіл бөлінеді, себебі бұл кең таралған ауру. Ел өңірлерінде скрининг жасау барысында аз дозалы компьютерлік томография енгізілмек. Бұл шара дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының нұсқамасы бойынша қолға алынады. Ал 2024 жылы адам папилломасы вирусына қарсы екпе салына бастайды. Алдағы 3 жылда жасалған кешенді жоспар үкімет қарауынан соң жүзеге асырыла бастайды. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.